Бастық бір атқарына өжімісін жалғастырат. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Алдымен аңдатпа. Әлем назары ақшта. Бүгін Вашингтонда Американың 46-шы президентін ұлықтау рәсімі өтіп атыр. Джо Байден ресми түрде президент атанды. Ковидпен бір аунап түскен адам тағы да ауруға жаб емес. Қытай ғалымдары адам ағзасындағы антиденелер коронавирустың өзгерген түрінен сақтамайтын дәлдеп отыр. Жахан елдері жаппай вакцина қабылдап жатыр. Екпе салдырған адамдардың есебінен жыл аяғына дейін медицинаға түсер салмақ жеңілдейді дейді бірқатар елдің билігі. Елімізде коронавирус жұқтырғандар саны күннен күнге өсіп жатыр. Өткен тәуліктің өзінде 1180 адамнан қауіпті вирус анықталған. Ең жоғары көрсеткіш Елордада тіркелді. Мұнда 237 адам індет ілмегіне ілінген. Павлодар облысында 140, Ақмолада 132, ал Қарағанды облысында 71 дерек тіркелген. Алматы мен Атыраудағы көрсеткіште жоғары. Әрқайсында 80-нен аса науқас бар. Ал Алматы қаласында вирус жұқтырғандар саны 115-ке жетті. Осылайша еліміз бойынша жалпы көрсеткіш 173 мыңға жуықтады. Соңғы тәулікте 1124 адам коронавирустан жазылып шыққан. Алматының қоғамдық көліктерінде бетперде тағу талабы сақталғанымен әлеуметтік арақашықтықты сақтау оңайға соқпай тұр. Әсіресе таңертеңгі және кешкі уақытта автобуста адам көп. Қазір менің әріптесім Аршын Кемелжан автобус аялдамасындағы жағдайды айтып беруге дайын. Аршын, қайырлы таң, қоғамдық көліктердің жұмысы қалай? Қайырлы таң, студия. Мен қазір қаладағы көлік ағыны көп. Райымбек даңғылының бойындағы аялдамалардың бірінде тұрмын. Өздеріңіз көріп отырғандай, мұнда әсіресе таңғы және кешкі уақыттарда жолаушылар автобусқа лық толып кетеді. Жолаушылар бетперде тағу талабын орындағанымен әлеуметтік арақашықтықты сақтау мүмкін емес. Өйткені бұл кезде жолаушылар саны күрт артады, автобустар жетіспей қалады. Осыған орай тағы бір ақпар, Алматыда дәстүрлі түрде оқуға рұқсат берілді. Яғни жоғары сынып оқушылары мен бірінші курс студенттері аудиторияға келіп сабақ алады. Бұдан кейін қалада қоғамдық көліктердегі жолаушылардың саны да арта түседі деген сөз. Осыған орай қалалық әкімдіктен арнайы өкіл келген болатын, сол өкілмен сұхбаттасып көрсек. Бізбен бірге болған Алматы қаласы қалалық мобильдік басқарма басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Әсет Түлешов. Әсет мырза, қайырлы таң, айтыңызшы, жалпы таңертең осы уақыттарда автобустарда жолаушылар өте көп, әлеуметтік арақашықтық сақталмайды. Бұның алдын алу, жалпы бұнымен күресу жолдары бар ма? Біз енді мысалы дейік, таңертеңгі кешкі час пик дейді ғой, сол кездерде автобус санын көбейтеміз. Мысалы мына бағытта 141-ші бағытта 18 автобус шығу керек. Біз таңертеңгі кешкі пик кезінде 25 автобусқа дейін көбейтеміз автобус санын. Сол автобус санын көбейту арқылы біз жаңағы автобустың ішіндегі жолаушыларды азайтамыз деген мақсатты соны көбейтеміз. Автобус санын көбейтеміз. Енді көріп отырсыздар, автобус санын көбейткеннің өзінде де жетіспей жатқандығы. Бұдан да басқа бір шаралар қолдану жоспарларыңызда бар ма? Енді бұдан басқа шаралар қолдану тек қана жаңа автобус санын көбейту. Біздің мына автобус водительдері жолаушыларға объявлять етеді. Маска тағыңыздар, социальный дистанция сақтаңыздар деп объявлять етеді. Енді өзіңіз айта кеткенде таңертеңгі пик кезінде оны придерживаться ету кішкене қиындау болады да. Мысалы пикке таңертең час пик кезінде кешке адам толы болады, өзіңіз дұрыс айтасыз, иә. Ал күні бойы автобустар бос жүреді. Көп рахмет. Айта кетсек, Алматыда соңғы тәулікте 100-ден аса адамнан коронавирус табылған. Ал бұл республикалық көрсеткіш 1000-нан асып жығылады. Яғни айта қорытындылай келсек, арқаны кеңге салатын уақыт емес. Саулық сақтықта сақтанып жүріңіздер. Студия, мендегі бар ақпарат осы. Ақпаратыңызға рахмет. Алматыдағы эпидемиологиялық жағдай туралы баяндаған әріптесім Аршын Кемелжан. Хабарымызды жалғастырамыз.
Адам ағзасында антиденелер болса да, бұл коронавирусты қайта жұқтырудан сақтап қалмайды. Қытай ғалымдары осында пікірге келді. Олар бақылауда болған 273 адамның қайта осы дертке шалдыққанын анықтады. Ғалымдардың мәліметінше, екінші рет олар генетикалық құрылымы өзгерген вирустың өзге түрін жұқтырған. Бірінші рет жазылып шыққаннан кейін 19-27 күн аралығында қайта осы дертке душар болыпты. Және екінші рет сырқаты бұрынғыдан ауыр өтуі мүмкін. Чилиде Қытайдың коронавак екпесін шұғыл жағдайда қолдануға рұқсат берілді. Елдегі қоғамдық денсаулық сақтау институты ақылдастар кеңесінің 10 мүшесі қолдап, екеуі қарсы дауыс берген және біреуі қалыс қалған. Енді 10 миллионнан астам дозаға тапсырыс берілмек. Оның 2 миллионы алдағы аптаның басында жеткізіледі. Препарат елдің 18 жастан асқан азаматтарына салынады деп күтілуде. Жалпы алдағы 3 жылда 60 миллион доза алынады. Коронавак Чилиде мақұлданған екінші екпе. Бұған дейін Pfizer BioNTech-ке рұқсат берілген болатын. Оңтүстік америкалық мемлекет Қытай вакцинасын мақұлдамас бұрын клиникалық сынақтан өткізу үшін 3,5 миллион доллар төлеген. Коронавак екпесі 78% жағдайда тиімділігін дәлелдеді. Енді вакцина қабылдаған адамдардың есебінен дәрігерге баратындардың қатары азаймақ. Бұл бәріміз үшін өте жағымды жаңалық. Аргентина тұрғындарына Спутник V ресейлік вакцинаның екінші дозасы егіле бастады. Өткен аптаның соңында бұл елге екпенің 300 мың данасы жеткізілген болатын. Еске сала кетейік, Аргентинада жаппай вакциналы науқаны 90 айының соңында басталып кетті. Алдымен дәргерлер мен медицина саласының өзге мамандарына екпе салынады. Аргентина ресейлік вакцинаны қолдануға рұқсат берген Латын Америкасындағы тұңғыш кел. Жалпы, індет басталғалы бұл елде 2 миллиондай адам коронавирусты жұқтырған. 46 мың адам бұл дерттен көз жұмды. Үкімет өкілдерінің мәлімдеуінше, вакцинациялау науқанының келесі кезеңінде екпе жасы 60-тан асқан азаматтарға салынады. Португалия билігі ауруханалардағы төсек орнын көбейтіп жатыр. Себебі елде COVID-19 жұқтырушылар саны артуда. Кеше ғана бір күнде індетке шалдыққандар қатары 14600-ден асқан. Бұл елде тіркелген жаңа жоғары көрсеткіш. Осыған орай қонақ үйлер, университет жатақханалары мен шіркеулерге қосымша 2300 төсек орны қойылды. Европалық елде коронавирус жағдай Рождество мерекесінен кейін ушыға бастады. Бұл кезде жүрістіріс пен адамдардың жиналуына қарсы шектеулер 4 күнге жұмсартылған еді. Естеріңізге сала кетейік, 10 миллион 300 мың халық тұратын Португалияда індет жұқтырғандар саны 580 мыңнан асып, 10 мыңға жуығы ажал құшқан. Індет ушығып барады. Соңғы күндері өлім жітім саны 200 адамнан асты. Медицина қызметкерлеріне түсетін салмақ бірнеше есе артты. Британиялық штамның таралу деңгейі 13%-ке жоғары. Бүгін Вашингтон қаласында ақштың 46-шы президентін ұлықтау рәсімі өтті. Осылайша демократ Джо Байден ел тарихындағы жасы ең егде президент атанды. Алғашқы күннен бастап Байденнің президент атануы өзгеше өтті және 4 жылдықтың басты саяси оқиғасы әлем журналистерінің назарында. Солардың арасында біздің Вашингтондағы тілшіміз Талғат Алманов та бар. Ол бізге жағдай айтып беруге дайын. Ақшының 46-шы президенті Джо Байден және 49-шы президенті Камала Харристі ұлықтау рәсімі бірнеше ерекшелігімен есте қалды. Ең алдымен ол Дональд Трамптың жаңа президентті, яғни Джо Байденді күтпей, арнайы тікұшақтың бортына отырып, Ақ үйден кетіп қалғандығы шығар менің ойымша. Дегенмен бұрынғы президенттің Байденге хат жазып кеткендігі жайлы ақпарат шықты және де расталды. Енді биылғы ұлықтау рәсіміне келетін болсақ, оған шақырту алған адамдардың саны COVID індетіне байланысты өте шектеулі болды. Атап айтқанда, шараға конгрессмендер, олардың отбасы мүшелері мен ақштың Барак Обама, Буш, Джордж Буш және Билл Клинтон сияқты бұрынғы президенттер қатысты. This is America's day. Қадірлі отандастарым, бұл Америка құрама штаттарының күні, бұл демократияның күні. Жылдар бойы Америка көптеген қиындықты өткерді. Қазірде жағдай күрделі. Бірақ халқымыздың бірігуі арқылы біз барлығын жеңе аламыз. Сапалы білім беріп, жаңа жұмыс орындарын ашып, денсаулық сақтау жүйесін жақсартып, нәсіларалық теңдікті де орнаталамыз. Кез келген дағдарыстан шыға аламыз. Бізге тек бірігу қажет. Президент ретінде алғаш рет сөз сөйлеген Байден
өз отбасы мүшелерімен 15-ші көшенің 15-ші стриттің бойымен салтанатты түрде президенттік кортежінің қатысуымен Ақ үйге қарай бет алды. Және де дәл қазір бізге түсіп жатқан ақпарат бойынша Байден резиденцияға келіп алғашқы президенттік жарлыққа қол қойған болатын. Құжатта COVID індетіне байланысты қауіпсіздік шараларын күшейтіп, маска тағуды міндеттеу қарастырылған. Сіздер білесіздер, демократтың бұл бұрыннан бері ойында жүрген мәселелердің ең маңыздыларының бірі болатын. Сондай-ақ ол тұрмысы төмен отбасыларға жәрдем беру және климат жөніндегі Париж келісіміне қайта оралу туралы құжаттарды бекітті. Бас аяғы жалпы бүгін Байден алғашқы жұмыс күнінде 17 бұйрыққа қол қойды. Сондай-ақ сарапшылар Байденді иммиграциялық мәселені алдыңғы орынға қоятындығын айтуда. Вице-президент ретінде ант қабылдаған Камала Харрис менің ойымша демократтар үшін өте маңызды ойыншы, себебі оның әкімшіліктегі жалпы орны жоғары. Себебі ең алдымен Харрис сенаттағы Майк Пенстің орнына барды. Біріншіден осылайша жоғары палатадағы басымдықты демократтар өз қолына алды деуге болады. Жалпы демократтар президенттік сайлауда да, өкілдер палатасында да, сенатта да жеңіске жетіп, басымдыққа ие болып отыр. Былтыр микроқаржылық ұйымдар мен ломбардтарға 6 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған. Еліміздегі қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі жүргізген жүйелік мониторингте қаржы ұйымдарының жарнама қызметі бойынша алаяқтық және басқа да заңсыз әрекеттерді әшкерелеген. Дегенмен кәсіпкерлердің өз айтары бар. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Мерей, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Менің де айтарым көп, сәлден кейін толығырақ айтып беремін. Армысыздар. Қайта тіркеуден өтіп үлгермеген ломбардтар жабылуға мәжбүр. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің өңірлік өкілдері осындай талап қойған. Бірақ қаржылық ұйымдар тіркеу бір күндік шаруа емес, дейді. Жүйені әлі де пысықтау қажеттігін айтады. Ұлттық ломбардтар лигасы қауымдастығының төрағасы Роберт Абзалиловтың да пікірі осы. Өткен жылдың аяғында жүргізілген мониторинг нәтижесінде бұл ұйымға қатысты 5 миллион теңгеге жуық 27 айыппұл салынған. Микроқаржылық ұйымдар қауымдастығының төрағасы Ербол Омархановтың да уәжі бар. Олар агенттікпен меморандумға отырып, қаржылық пирамидалармен күресуге септеседі. Дегенмен бұл ұйымның кей өкілдері олқылыққа жол берген сыңайлы. Салынған айып қомақты, 500 000 теңгеге жуық. Бірі заңға қайшы әрекетпен айналысса, енді бірі бақ беттерінде талапқа сай келмейтін жарнама жариялаған. Роберт Абзалилов ломбардтардың 70% тіркеліп үлгермегенін алға тартады, сондықтан нарықтағы жаңа талаптарға үйренісу оңайға түспей тұрған көрінеді. Бізді енді ғана тіркей бастады ғой. Тексеріс барысында анықталған олқылықтар тіркеуге дейін орналған. Өткен жылдың бірінші жарты жылдығына дейін. Демек ол ломбардтар қазір жоқ. 600-ден аса заңды тұлғағына ломбард ретінде тіркелген. Бұл екінші деңгейлі банктен 2 есе, микроқаржылық ұйымдардан 3 есе көп. Біз көппіз. Бұл нарықтағы оң-солымызды әлі аңғаралған жоқпыз. Бірақ ломбардтарды алаяқ деуге болмайды. Қазақстаннан Шри-Ланкаға барып демалуға болады. Жақында рейстерді ашу көзделіп отыр. Бұл туралы туристік қамқор корпоративтік қорының директоры Асылхан Есілов хабарлады. Әзірге ел тұрғындары Мысыр, Дубай, Мальдив аралдарында саяхаттап жүр. Демалыс маусымы қызып тұрған Мысырда қазір 2500 отандасымыз бар. Оларға жоғары қызмет, тиімді баға ұсынылған. Бастысы санитарлық талаптар сақтаулы. Түркиядағы демалушылар саны 70-тен сәл асады. Туристердің дені Стамбулда, яғни қалалық туризмге ден қойған. Жолаушылардың денсаулығы бақылауда. Әзірге туристер арасында індет жұқтырып келгендер анықталған жоқ, дейді Асылхан Есілов. Ресейлік туроператордың да түріктің тау шаңғы курорттарымен Анталияға сапарды шектеп отырғаны белгілі. Шет елден бір ақпар. Америкалық United Airlines әуе компаниясы былтыр 7,1 миллиард доллардан қағылды. Бұған коронавирусқа байланысты шектеулер әсер еткен. Өткен жылдың 4-ші 90-ында компанияның таза шығыны 2 миллиард долларға жуықтады. Бұл өз тарихындағы ең нашар көрсеткіш еді. Табыс алдыңғы жылмен салыстырғанда шамамен 70%-ке аз түскен. Мамандар 2021 жылдың алғашқы 90-ында да жағдай түзелмейтінін болжап отыр. Бұған дейін ақштың қаржы министрі
министрлігі пандемиядан зардап шеккен ірі әуе компанияларына көмек ретінде 12 миллиард доллар өтемақы төленетінін хабарлаған болатын. Ет дегенде бет барма. Бұл мәтелдің жөні бар екен. Пандемия кезеңінде қазақстандықтар етті көбірек жей бастаған. Өткен жылдың 3-ші 90-ында әрбір тұрғын тұтыну көрсеткішін орташа алғанда 21 келге арттырыпты. Әсіресе қой мен сыр етіне сұраныс көп. Сыр етін ең көп тұтынатындар көшін Қарағанды, Ақмола облыстары мен Алматы қаласы бастаған. Сұраныс бар деп бағаны арзандатқан сатушы жоқ. Нарықтағы еттің құны шарықтап тұр. Ең қымбаты қой еті. Баға 16%-ке өскен екен. Бүгін тартылған сыр етінің құнына шолу жасаймыз. Сендеше нарықтағы бағайдарына зер салыңыз. Қарағандыда бір келі тартылған сыр етін 2200 теңгеге аласыз. Оралдағы баға 2300 теңге. Павлодарда 2400 теңге болса, Атырауда 100 теңгеге қымбат. Ақтөбеден бір келі сыр етін 2500 теңгеге алуға болады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын. Доллар 418 теңге 67 тиын. Евро 507 теңге 64 тиын. Ресей рублі 5 теңге 71 тиынға тең. Марал, мендегі ақпараттар легі осындай болды. Тізгінді өзіңізге қайтарам. Рахмет, Мерей. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазір арнамызда жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Алматыда тапа-тал түсте біреудің көлігін айдап кеткен күдікті ұсталды. Ол дүкеннің алдында оталып тұрған темір тұлпарды емдемек болған. Лас экология табиғаттың түбіне жетпесе болды. Елімізде бір қазан деген құс жойылудың аз алдында тұр. Италияда Этна жанартауы оянды. Одан атқылаған от пен гүлдің биіктігі 4 шақырымға дейін жетті. Халыққа әзірге қауіп төніп тұрған жоқ. Детский сад на 100 мест открыли. Вы в Кустанай области, да, карты. Открыли центр. Я попала, ошибаюсь. Акция собрала участников всех действий. Самым важным в стране. Коронавирус, цель, корабль. Да, меньше часа назад. Да, двигатели. А мать, а за хабары. Идет только. Қарнада таңғы жаңалықтар жалғастырамыз. Алматы қаласының жоғарғы оқу орындары мен колледждерінің бірінші курс студенттерін қабылдауға дайындалып жатыр. Университеттер санитарлық талапты күшейтіп, шәкірттерін іріктей бастаған. Естеріңізге сала кетейік, бірнеше күн бұрын Алматының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин бірінші курс студенттеріне 70%-ке дейінгі пәндерді офлайн оқуға рұқсат берген еді.
Көптен бері құлазып қалған Алматының жоғары оқу орындарындағы тіршілік қайта жандана бастады. Бүгінгі таңда дәстүрлі форматта білім алғысы келетін студенттердің тізімі жасалып жатыр. Жоғары білімді онлайн бастаған Аделия Мұхтарова бүгін жатақханадан орын алды. Енді оқуын смартфон арқылы емес, аудиторияда жалғастырады. Мен онлайн оқу кезінде өзімді студент ретінде сезіне алмадым. Оқуға түскенде қалаға келіп, университет қабырғасында жүріп білім алғым келді. Міне, енді екінші семестрде осы мүмкіндікті бергені жақсы болды. Менің мамандығым шығармашылыққа жақын болғандықтан бізге тәжірибе де керек. Офлайн жүйеге ауысуды жоспарлап отырған Алматыдағы университеттің бірінде 4,5 мың студент бар. Оның ішінде 800 студент білімді университетте алуды жөн көріпті. Бірінші курс толықтай қамтылмақ. Ал жатақханада 50%-ға дейін ғана тұруға рұқсат берілген. Қаланың бас санитарлық дәрігері бекіткен талапқа оқу орны дайын екендерін айтады. Университетте барлық санитарлық нормалар сақталған. Өткен жылдан бастап осындай форматта жұмыс істеп келе жатырмыз. Студенттер онлайн оқығанымен кибер қызметкерлер жұмысқа шықты. Оқу орнына кіреберістерде санитарлық пост қойылған. Дене температурасын өлшейтін құрылғылар бар. Екі медициналық пункт жұмыс істейді. Мұнда үнемі санитарлық тазалық жүргізіліп тұрады. Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті де бірінші курс студенттерін қабылдауға дайындықты бастап кетті. Оқытушылардың айтуынша онлайн форматтан гөрі дәстүрлі білім беру тиімдірек. Өткен ауыл шаруашылығы саласында теория мен тәжірибе қатар жүрмесе сапалы білім алу қиын дейді ұстаздар. Осылайша екінші семестрден бастап теориялық пәндер қашықтан, ал тәжірибелік сабақтар дәстүрлі түрде өтеді. Бірінші курс білім алушыларымыз біздің толықтай аралас оқытуға кетті. Ал аралас оқыту форматы дегеніміз бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер. Дәріс сабағы онлайн, жаңа қашықтықтан оқытады. Семинар, практикалық тәжірибелік сабақтар олар офлайн. Былай өздері келіп дәстүрлі түрде оқытамыз. Ертең студенттеріміз біздің білім алушыларымыз келетін болса, бір бөлмеге мысалы екі адамнан артық жатқызбаймыз деген ойдамыз. Неге десеңіз, біздің жатақханамыз жеткілікті. Барлық бірінші курс білім алушыларды толықтай жатқызыламыз. Санитарлық талаптың сақталуы өте маңызды. Аудиторияларда әлеуметтік арақашықтық сақталып, студенттер медициналық маска тағуға міндетті. Өйткені бір студент коронавирус жұқтырса, түгел топ карантинге жабылады. Жатақханада тұратын студенттердің өзге бөлмедегі достарына қонаққа баруына да тыйым салынған. Аршын Кемелжан, Эдуард Кон, Абин Нарымбаев, Хабар 24, Алматы. Елордалық полицейлер көпірден секірмек болған жас жігітті құтқарып қалды. Қарағандыда асхана өртенді, ал Алматыда дүкен алдынан біреудің көлігін айдап кеткен ер адам қолға түсті. Ел аумағында орын алған осы және өзге де оқыс оқиғалар тізбегі келесі айдарымызда. Қарағандыда асхана өрттенді. Тілсіз жау 200 шаршы метр аумақты шарпып шатырын құлатты. Құтқарушылар ғимараттың ішінен екі газ балонын алып шығарды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір өрттің себеп салдары анықталып жатыр. Қызыл жалынмен күресуге 40 маман мен 11-лік техника жұмылдырылды. Елордалық полицейлер көпірден секіріп, өз-өзіне қол салмақ болған жігітті құтқарып қалды. Оқиға орнына келген тәртіп сақшыларының бірі оны әңгімеге тартып, екіншісі құшақтап ұстап алған. 26 жастағы қала тұрғыны ауруханаға жеткізіліп, медициналық көмек көрсетілді. Алматы қаласында көлік ұрлаған ер адам ұсталды. 30 жастағы қала тұрғыны дүкеннің алдында оталып тұрған темір тұлпарды мініп кеткен. Бұл туралы хабар алған тәртіп сақшылары оны 15 минуттың ішінде қолға түсірді. Павлодар қаласында жол ережесін бұзған жүргізуші жазаланды. Ол туралы бейне жазба әлеуметтік желіде жарияланған. Облыстық полиция департаментінің қызметкерлері оны бірден тауып, 4 әкімшілік хаттама толтырды. Елордада сауда үйінен күрте ұрлаған жігіт ұсталды. 22 жастағы қала тұрғыны бутиктердің біріне кіріп, 91 мың теңгенің сыртқы киімін киіп кеткен. Күдікті ұсталып, кінәсін мойындады. Атырау облысында жүгенсіз жүргізушілердің саны артып барады. Жыл басталғалы бір айға жетпейтін уақыт ішінде ішімдікке тойып алып көлік жүргізген 24 адам тәртіп сақшыларының назарына іліккен. Енді оларға 7 жылға көлік тізгіндеу құқығынан айырылады. Ал былтыр 558 жүргізуші жазаланды. Оған да көлікті мас күйінде басқару басты себеп болып отыр. Осындай салғырттықтың кесірінен мұнайлы өңірде жол көлік оқиғасы жиілеген. Осы айдың 20-сына дейін қала төңірегінде 24 мас жүргізуші ұсталды.
Яғни олар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 68-ші бабымен әкімшілік хаттама жасақталып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылып, және жүргізушілер 15 күндік әкімшілік қамауға алынды. Өскемендегі қоғамдық көлік жүргізушілері жол ережесін мүлде сақтамайды. Қауіпсіздік белдігін тақпайды. Кейбір жүргізушілер тізгінде келе жатып, ұялы телефонмен сөйлеседі. Тіпті кез келген жерде тоқтай беретіндер де бар. Автобус жедел шарасы кезінде полиция қызметкерлері осындай олқылықтарды анықтаған. Арнайы рейд барысында бір күн ішінде қоғамдық көліктерге қатысты 40 ереже бұзу дерегі тіркелді. Үш автобус жүргізушісі жол-көлік апатына себепші болған. Қаладағы қоғамдық тасымал саласында жүрген техникалардың қазір 60% ескі. Сондықтан полицейлер автопарк басшыларына кемшіліктерді түзету жөнінде ескерту берді. Ал ережені өрескел бұзған 40 жүргізушіге айыппұл салынды. Осы шара өткізу барысында қоғамдық көліктердің техникалық жағдайын тексеріп, және жүргізушілердің көлік алды медициналық және техникалық сараптамалардан өтуін қадағалаймыз. Бүгін еліміздің басым бөлігінде қар аралас жаңбыр жауады, артынша желдің екпіні күшейіп, көктайғақ болуы мүмкін дейді синоптиктер. Атап айтқанда Қарағанды, Түркістан, Жамбыл, Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарына қар түседі. Желдің екпіні секундына 28 метрге дейін, ал кей жерлерде 30 метрге дейін жетеді. Бұл жағдай алдағы 2 күн бойы қайталанады. Бұған қоса Қызылорда, Маңғыстау, Жамбыл және Шығыс Қазақстан облыстарында тұман және көктайғақ болады. Сәйкесінше жолдағы қозғалыс та қиындауы мүмкін. Италияның Сицилия аралында Этна жанартауы оянды. Одан атқылаған от пен гүлдің биіктігі 4 шақырымға дейін жетті. Сонымен қатар жерасты дүмпулер де сезілді. Қазіргі кезде жанартаудың атқылауы басылды. Мамандардың пікірінше аралда тұратын халыққа әзірше қауіп төніп тұрған жоқ. Этна Европа құрлығындағы ең биік жанартау. Дүркін-дүркін атқылап тұратын лавасы мен күлінде микроэлементтер көп болғандықтан тау етегіндегі жер өте құнарлы. Сондықтан ежелден бер айналасында тығыз қоныстанған халық мұнда түрлі дақылдар өсіріп келеді. Бейжіңдегі аудандардың бірінде жартылай локдаун жарияланды. Бұл шешім COVID-19-дың көбеюімен байланысты болып отыр. Британиялық штамп та тез таралуда. Қытай астанасының оңтүстігіндегі Дасин ауданында оқу орындары жабылып, қоғамдық көлікке шектеу қойылды. Барлық тұрғындарға қаладан шығуға тыйым салынған. Ал елде 12 ақпанда жаңа жыл басталмақ. Жергілікті халық мереке кезінде ел аумағында 1 миллиард 700 миллион сапар жасайды деген болжам бар. Осы жағдай сақтық шараларын алдын ала күшейтуге итермелеп отыр. Толығырақ Қытайдағы меншікті тілшіміз Ботагөз Сырғабаева тарқатады. Қытай астанасындағы Дасин ауданы қауіпті аймақ деп жарияланды. Бұл жер соңғы айларда індет ошағына айналған Хэбэй провинциясымен шектеседі. Кемінде 5 шағын аудан карантинге жабылды. Бұл шамамен 25 мыңдай тұрғынды қамтиды. Бір мектептің барлық оқушысы мен мұғалімдері бақылауға алынды. Онда бір оқушыдан вирус анықталыпты. Адамдар жиналатын барлық шараларға тыйым салынған. Қоғамдық орындарда дезинфекция жасалуда. Британиялық штамда таралып барады. Ауруларды бақылау және алдын алу орталығы зерттеу нәтижелерін қарап, екі науқаста британиялық штамның барын анықтады. Алдын ала мәлімет бойынша олар індетті шетелде жұқтыруы мүмкін. Сарапшылардың айтуынша, британиялық штаммен ауырған науқастарды емдеу тәсілінде еш өзгешелік жоқ. Симптомдар мен клиникалық көріністері де бірдей. Дасиндегі ахуал Бейжіңге де кері әсер етуде. Бүгіннен бастап ел астанасындағы барлық балабақшалар жабылады. Оқушылар 23 қаңтарда демалысқа жіберіледі. Тек жоғары сынып оқушылары онлайн оқиды. Сондай-ақ осы сенбіде білім беру орталықтары да жұмысын тоқтатады. Жоғары оқу орындары жабық режимге көшеді. Қызметкерлер мен студенттерге Бейжіңнен және елден себепсіз шықпауға өтініш жасалды. Бұл шаралар айтысбесі бойынша тойланатын жаңа жылмен байланысты. Болжам бойынша Қытай аумағында күніне 40 миллион сапар жасалуы мүмкін. Биыл ауылдардағы қауіпсіздікке айрықша көңіл бөлінуде. Себебі ірі қалалардағы жұмысшылардың көбі ауылдан келгендер. Олар әдетте осы мерекеде үйлеріне қайтады. Тест нәтижелері 12 сағат ішінде тапсырылуы тиіс. Біздің талап бойынша мерекеге байланысты үйіне баратындар соңғы 7 күнде тапсырған ПТР тестінің теріс нәтижесін көрсетуі керек.
Қытай билігі ұлттық жаңа жылға қарай жаппай вакциналау жоспарын орындауға барын салуда. Қазірдің өзінде 15 миллион адам егілген. Препараты бірінші кезекте денсаулына қауіп төніп тұрған адамдар алып біткеннен соң басқа тұрғындарға салына бастайды. Бұл қатарға балалар мен қарттар кіреді. Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Енді шетел баспасөзіне шолу, алыстамаңыздар. Пандемия дендеген бір жылдың ішінде адамдардың миы қаншалықты өзгерді. Бұл сауалдың жауабын «Гардиан» газетінің тілшісі Пола Кокотсаның мақаласынан оқи аласыздар. Ел университетінің қызметкері Фрэнк Сноуденнің пандемияны зерттеумен айналысқанына 40 жылдан асыпты. Халық бұрынғы бейқам өмірге тезірек оралғысы келетінін айтады, бірақ ол күннің әзір келмейтіні анық. Әрбір пандемияның өз ерекшеліктері бар. Ал қазіргі індет адам психикасына әсер етеді. Осы тұрғыдан алып қарағанда коронавирус кесапаты оба туғызған дүрбеленге көбірек ұқсайды дейді пандемияны тарихи тұрғыдан зерттеп жүрген Фрэнк Сноуден. Ол адамзатты COVID-19 індетінен кейін психологиялық пандемия күтіп тұрғанын айтады. Өйткені сыртқы әлемнен оқшаулану, қарым-қатынастың үзілуі, күнделікті өмір салтының өзгеруі осының бәрі адамдардың көңіл күйіне қатты әсер етті. Ажалмен бетпе-бет келгендей жағымсыз күйге душар қылған бұл кесел бізді ішкі жан тыныштығымыздан да айырды. Дегенмен әр нәрсенің бір хайыры бар. Адамдардың ойынша енді адамзат құндылықтары мен ұстанымы өзгеруі мүмкін. Таяу болашақта керексіз болып қалған адамдардың саны көбеймек, деп жазады Харваттық Advance басылымының авторы. Қазір түбегейлі өзгерістер көзілеспес қарқынмен жүріп жатыр. Инновациялар үшін жарыстың соңы жұмысқа қабылданбайтын жұмыссыздардың жаңа бір тобы пайда болуына әкеп соғады. Осыдан 5 жыл бұрынғы әлемге зер салайықшы. Тіпті сол кездің өзінде саяси, әлеуметтік, экономикалық жағдай мүлдем басқаша болды. Бұл өзгерістер аздай, біз ұзақ уақытқа созылар, түрлі кезеңдерді бірден аттап өтуге мүмкіндік берген катализаторлармен бетпе-бет келіп отырмыз. Автордың жазуынша біздің заманымыздағы қуатты катализаторлардың бірі ғаламтор. Енді адамзат осы өзгерістің тағы бірі коронавирустық пандемиямен бетпе-бет келіп отыр. Мұның бәрі өзгерісті жеделдетіп жатыр. Осылайша технологиялық феодализм заманына қадам басып, технология иелері билікті өз қолына алады. Ендігі мәселе осы феодалдық болашақта кәдеге жарамай, мүлдем керексіз болып қалған адамдардың не істеуі керек? Бұл санаттағыларға жаңа кәсіп тауып беруде оңай емес. Оларды жерді өңдеу, әлде азық-түлік өндірісіне жіберудің де қисыны жоқ. Өйткені ауыл шаруашылығының түгелдей автоматтандырылуы немесе синтетикалық өнімдердің сұранысқа ие болуы да ықтимал. Тісті тазалаған кезде құрал мен әдістің қайсысы маңызды? Бұл сауалдың жауабын қытайлық Кэтси Жибао газетінің тілшілері Ли Ди мен Шен Ли іздепті. Бүгінде электр щеткалары аса танымал. Мысалы, Қытайда осы өнімдердің ғаламтор арқылы сатылуы жыл сайын 69%-ке өседі екен. Бірақ Сычуан университетінің қызметкері Ин Вэйдің айтуынша, егер тісті дұрыс тазаламасаңыз, бұл құрылғының пайдасы шамалы. Сондықтан тісіңіз маржандай болсын десеңіз, әрбір тісті жоғарыдан төменге қарай ысқылап, ішкі және сыртқы бөлігін тазалау керек дейді Вэй. Түріктің Милиет басылымы әлемдегі ең көне 15 қала туралы жазыпты. Негізінен таяу шығыс пен жерорта теңізі маңында орналасқан бұл шаһарлардың халқы әлі күнге тығыз қоныстанған екен. Тізімнің басында Газиантеп қаласы тұр. Бұл шаһар Анадолыдағы ең көне елді мекеннің бірі. Мұнда түрлі өркениеттердің белгілері сақталған. Адамзат Газиантепке біздің заманымызға дейінгі 10,000 жылға таман қоныстана бастады. Ал келесі қала Хорватиядағы Адриатика теңізінің жағасындағы Задар шахары. Бұл мекеннің тарихы 2900 жылдан асады. Басылым ливандық Библды да ұмыт қалдырмапты. Библ шығыс жерорта теңізіндегі ең көне айлақтың және адамзаттың ежелгі қоныстарының бірі. Осы аймақ арқылы гректер папирусты импорттады. Халық бұл жерді шамамен 9000 жылдан бері мекендейді. Басылымның жазуынша грек астанасы Афинаның тарихы 6000 жылдан асады. Ал Сириядағы Алеппоның 6500 жылдық тарихы бар. Осы елдің астанасы Дамаск қаласы.
қаласының да тарихы бай. Мұнда халықтың қоныстанғанына 12 мың жылдан асыпты. Ганг өзенінің жағасындағы Үндістанның Варанаси шаһары да жаны мен тәнінің дертіне дауаз деген жамағат үшін 5 мың жылдан бері зиярат етер киелі орын саналады. Осы қаланың құрдасы деуге болатын Ливандағы Бейрут та талай ғасырдың тілсіз куәгері. Хабарымызды жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысында кейбір мектептердің асханасы қайта жұмысын бастады. Санитарлық талаптарға сәйкес, тамақтану орындарындағы адам саны 30%-ден аспауы тиіс. Оқушыларды ыстық тамақпен қамту жұмыстарының барысы туралы аймақтағы тілшіміз баяндайды. Дарынды балаларға арналған облыстық мектеп-интернатында 322 бала штаттық режимде оқып жатыр. Оралда әзірге осы білім ордасында ғана асхана ашылды. Былтырғы тендер жеңімпазы жұмысын жалғастырады. Екі жақты келісім шарт мерзімі 3 айға ұзартылған. Асханада санитарлық талаптар күшейтілді. Аспаздар медициналық бетперде киюі тиіс. Жасөспірімдер тамақтану орнына арнайы кесте бойынша кезекпен барады. Әрбір үстелде 2 адамнан артық отыруға болмайды. Бастауыш сыныптар түгелдей 114 бала ыстық тамақпен қамтылып отыр. Тұрмысы төмен әлеуметтік жағдайларына байланысты 4 оқушымыз және интернаттағы 69 бала осы жерде тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Барлық санитарлық гигиеналық талаптар барлығы бар. Арағаштық сақталынып отыр. Гардеробқа барса да, тамаққа келсе де. Оқушыларды ыстық тамақпен қамту әрбір елді мекендегі эпидахуалға байланысты жүргізіледі. Қазір облыста 93 мектептің асханасы жұмысын бастады. Тағы бірнеше білім ордасында тамақтану орнын ашу жоспарланып отыр. Тек екі ауданда бұл бағыттағы жұмыстар тоқтап тұр. Бөрлі және Шыңғырлы ауданынан басқа аудандардың білім беру бөлімдері қазіргі таңда жергілікті санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармаларымен бірлескен түрде жұмыстар атқаруда. Бастауыш сынып оқушылары мен әлеуметтік аз қамтылған отбасы балалары ыстық тамақпен тегін қамтылады. Мамандардың айтуынша асханаларда әзірге санитарлық талаптардың бұзылу дерегі тіркелген жоқ. Жекебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, хабар 24. Елімізде қызыл кітапқа енген бір қазандар жоғалудың аз алдында тұр. Ескек аяқты құстар тобына жататынына бір қазанды сақтаудың амалдарын ертерек қарастырмасақ, мүлде жоғалтып алуымыз мүмкін дейді мамандар. Сондықтан Қазақстанның биоалуантүрлілікті сақтау қауымдастығы мен құстарды қорғау одағы 2021 жылды бір қазан жыл деп жариялады. Толығырақ тілші материалында. Табиғат жанашырлары 2005 жылдан бастап қызыл кітапқа енген аңғыстардың жылын жариялап келеді. Биылғы жылдың бір қазан жылы атануы да бекер емес. Өйткені ескек аяқтылардың осы бір түрі елімізде жоғалып барады. Оған әртүрлі себеп бар көрінеді. Қазақстанда бұл құстарды аулауға тыйым салынғанымен бір қазандар үшін ең басты қауіп-қатер табиғаттан келеді екен. Сулардың тартылуы, сол секілді өзен көлдердің химиялық заттармен ластануы және қамыс өрттері осының бәрі бір қазандардың көбеюіне мүмкіндік бермей отыр дейді мамандар. Бізде тек қана бір қазандар емес, жалпы батпақты құстарды қорғайтын, оларды зерттейтін мемлекеттік бағдарлама жоқ. Қызыл кітапқа енген аң құстарды сақтап қалу үшін ұзақ мерзімді жоспар болу керек. Бір кездері жасыл даму бағдарламасы болған, бірақ 2014 жылы аяқталды. Екі жыл бұрын елімізде экология, геология және табиғи ресурстарды қорғау министрлігі құрылғанымен әлі ешқандай нақты бағдарламалар қабылданған жоқ. Бір қазандардың елімізде екі түрі бар екен. Бұйра бір қазандар мен қызғылт бір қазан. Алматы зообағында бұйра бір қазандардың 7 басы бар десек, қызғылттан тек біреу ғана. Олардың негізгі қорегі балық. Күніне бір келеден аса балық жейді екен. Зообақтағы бір қазандардың көбі жылы жаққа ұша алмай қалғандар. Розовый пеликаннан бір бас. Розовый пеликанды жақында біз Жамбыл облысы жақтан құтқарып қалдық. Ал қалған пеликандар, кудрявый пеликандардың төртеуі Қарағандыдан келген. Қалған үшеуі бізде былтырғы жылдарда құтқарып алған құстар. Бір қазандар ерте көктемде келіп, қарашаның қара суығына дейін болады. Еліміздегі биоалуан түрлілікті сақтау қауымдастығы мен құстарды қорғау одағы бірлесе отырып, енді бір қазан жылында ескек аяқтыларды сақтап қалу үшін олар мекендейтін өзен көлдерді бақылауға алып, барынша жұмыс жасаймыз деп отыр. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амыраев, хабар 24, Алматыдан. Енді назарларыңызға мәдениет жаңалықтарының топтамасын ұсынамыз. Алыстамаңыздар. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы кітапханасы музейінде кітапхананың музей жинағынан әсемдіктің, үндестік пен сұлулықтың нышаны атты қор көрмесі ашылды.
Экспозицияда әлем халықтарының сәндік қолданбалы өнерінің 50-ден аса үлгісі сонылған. Бұл экспонаттар вазалардың кең тақырыпты жинағының азғана бөлігі дейді ұйымдастырушылар. Ваза ол әрқашан молшылықтың, ашықтықтың және қонақ жайлылықтың белгісі болған. Сондықтан біздің тұңғыш президент және Джордж Буш, Эрдоған немесе Владимир Путин сияқты басқа мемлекеттердің президенттері үнемі қандай сыйлықты қай уақытта жасау керектігін мұқият ойластыратын болған. Көрмеге қойылған барлық заттар материалы, жасалу техникасы, қолданылуы, пішіні, өрнектелуі бойынша алуан түрлі. Фарфордан, керамикадан, шыныдан, металдан жасалған құмыралар Түркия, Қытай, Ресей, Еуропа, Орта Азия, Жапония, Вьетнам, Малайзия және басқада елдердің шеберлік мектептері жасаған бұйымдарын көрсетеді. Айта кетейік, аталмыш көрме музейдің жаңа ғимаратында 15 наурызға дейін жалғасады. Астана опера театрының артистері осы маусымда марапат қоржынын 28 жеңіспен толықтырды. Балет солистері, оркестр музыканттары мен концертмейстерлер беделді халықаралық байқаулар мен фестивальдерде елеулі нәтижелер көрсеткен. Биылғы жылы конкурстар дәстүрлі форматта және онлайн режимінде өткен болатын. Конечно, это не просто. Негізі театрдағы өмірмен байқауларды қатар алып жүру оңай емес. Дей тұрғанымен біздің солистер жыл сайын кәсібилігін жоғары деңгейде растайтындығы қуантады. Маусымның екінші жартысы да жемісті болып, классикалық өнер сүйер қауымды театрымыздың жаңа жеңістерімен және басқа да жағымды жаңалықтарымен қуантамыз деп үміттенемін. Осылайша оркестр музыканттары Дамиля Махпирова, Алексей Косырев, Алмаз Тоқпанов, Әсет Нелдібаев, Марат Қонысбаев, Бессарабия дарындары халықаралық фестивалінде, Поволжьенің күміс кернейлері 24-ші фестивалінде, сонымен қатар Golden Star халықаралық байқауында бірінші жүлделерді алды. Әйгерім Дәуітбаева, Мұра бірінші халықаралық орындаушылар байқауында гран-при иеленді. Оркестр музыканттары Әйгерім Дәуітбаева, Мақсат Сүлейменов, Ерболат Тәшкенбаев дарындардың жаңа жылдық калейдоскопы халықаралық көп жанрлы байқауында театрға гран-при әкелді. Сондай-ақ басқа да көптеген артистер түрлі халықаралық байқауларда жүлделі орындарды иеленді. Солтүстік Қазақстан облыстық бейнелі өнер музейінде сәулетші Александр Листопаднийдің шығармашылық көрмесі ашылды. Қазақстан мен Ресейдегі бір қатар ірі ғимараттардың авторы зейнетке шыққаннан кейін шығармашылыққа көп уақыт арнай бастаған. Ұсынылған еңбектердің басым көпшілігі урбанистикалық пейзаж жанрында акварельмен жасалған. Менің еңбектерім кәдуілгі суретшілердің еңбектерінен ерекшеленеді. Суретші әдетте өзіне тән стилін пайдалана отырып, жаңа образдарды салады, түстерімен ойнайды. Ал мен сәулетші ретінде декоративті элементтерге, архитектуралық ғимараттардың стиліне көбіректен қоямын. «Мой край родной» деп аталған экспозицияда автордың 24 жұмысы сонылған. Олардың барлығы Петропавлдың барлығына жақсы таныс көріністері. Картиналардың бірінде приказчик Дмитриевтің ескі үйі бейнеленген. Ол несімен қызықты? Ғимаратты салудағы архитектуралық шешімнен готика стилі байқалады. Қазақстанда мұндай бағытта салынған ғимараттар жоқтың қасы. Петропавл қаласы осынысымен бірегей десем болады. Сондай-ақ картиналардың арасынан Вознесен кафедралды ғибадатқанасында көруге болады. Александр Листопадний аталмыш ғимараттың құрылысына сәулетші маман ретінде атсалысқан екен. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 23 және 24 қаңтар күндері Жастар театрында Қарыз бен Қаспақ қойылымының тұсаукесері өтеді. 23 қаңтар күні Астана опера театрында Париж Құдай Анасының ғибадатқанасы балеті ұсынылады. Бункер арт баспанасының труппасы өз көрермендерін 24 қаңтар күні Мечта спектаклімен қуантпақ. Хабарымыздың соңында орайына қатысты мәлімет. Бүгін еліміздің басым бөлігінде қар аралас жаңбыр жауат артынша желдің екпіні күшейіп, көктайғақ болуы мүмкін дейді синоптиктер. Атап айтқанда Қарағанды, Түркістан, Жамбыл, Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарына қар түседі. Желдің екпіні секундына 28 метрге дейін, ал кей жерлерде 30 метрге дейін жетеді.
Бұл жағдай алдағы екі күн бойы қайталанады. Бұған қоса Қызылорда, Маңғыстау, Жамбыл және Шығыс Қазақстан облыстарында тұман және көктайғақ болады. Сәйкесінше жолдағы қозғалыс та қиындауы мүмкін. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпараттарына қосылу болсын.